Бүгінде мемлекеттік қызметшілер жұмыстарын қалай атқаруда, және кәсіби мемлекеттік аппаратты құру бағытында өңірімізде қандай шаралар қолға алынған. Бүгін осы сұрақтар түрлі партияның өкілдері мен қалалық мәслихаттың депутаттары бас қосқан жиынға арқау болды. Бес институционалдық реформаның біреуі кәсіби мемлекеттік аппаратты құруға бағытталды. Елімізде орын алып жатқан ауқымды жобалар мен әлеуметтік маңызы бар бағдарламаларды тиімді жүзеге асыру мемлекеттік қызметшілердің құзырында. Қазіргі таңда өңірімізде барлығы 541 мемлекеттік органда 5000-нан астам маман еңбектенуде, соның 468-і биыл жұмысқа орналасыпты. Поступление впервые на государственную службу. Бүгінде 87 мемлекеттік қызметкер сынақ мерзімінен өтіп жатыр. Оларға тәлімгерлер бекітілген. Әрбір маманның жалақысы жұмыстың күрделілігі мен жауапкершілік деңгейіне қарап белгіленеді. Сондай-ақ Б корпусындағы мамандар басқа жерге қоныс аударған жағдайда оларға қызметтік пәтер беріледі. Өңірімізде мемлекеттік қызметкерлердің біліктілігін арттыруға мән берілуде. Биыл 900-ден астамы оқу курстарынан өтеді деп жоспарланған. Сондай-ақ қызметкерлер арасында ескерту және алдын алу шаралары жүргізілуде. Когда выступает особенно какой-то руководящий работник, он говорит только о хорошем. Мемлекеттік қызметшілер мәселелерді ашық айтып үйрену керек. Есеп берген кезде жиналыстарда тек жақсы жақтарда ғана айтып, көп проблеманы жасырып қалады. Бұл дұрыс емес. Біз мәселені ашып алмасақ, оны келешекте қалай шешеміз? Және мемлекеттік қызметшілер елдің емес, біреудің мүддесін қорғауға бейім келеді. Кінәлерін мойындамайды. Жыл басынан жергілікті атқарушы органдардың 4 жетекшісі тәртіптік жауапкершілікке тартылып, жұмысынан босатылған. Берік Қасен, Қазыбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.